Маған. Маған мына кісі ұрсып отыр. Ал ұрысшы маған, ары қарай камера қостым ау. Ұрсай, ұрсай, дауысын қатты шығар да ұрыс маған. Мына жақта жаңбыр жауды біздің Қызылордада. Мына кіттай балаға мусор төгіп кел. Мусор төгіп кел дейді. Жаңбыр жауды бізде, анау нені көріп тұрсаңыздар. Мына жердің бәрі балшық. Ана жақта су жиналған. Мына жерлерде су жиналған. Біз күн суық шығар деп үйден шықпай жүрсек, дала әдемі болып тұр екен. Ана бұрышта бар ғой. Ана скамейкаға отыр. Мына домның көлеңкесі әдемі болып тұр, иә? Нурикамал, как дела? Анан қарай. И ана балшыққа түсіп кетеді қазір. Мына ше, шық бері қарай, а? Бері қарай шық. Гүлся. Алдыңды жапсай. А? Ішіне жел қарсады, алдын жапсай. Өстіп жүрміз далада. Айметші. Нурикамалдың шыбындар мазасын алып жатыр. Саған. Сен мойныңда жүр. Алып тастаңызшы. Алып Деп жатқанда бұл ішіңе кіріп кетті. Қояншық болып жатыр. Ей, қойсай. Қойсай, Нурикамал, неше. Соншама бүйтіп секіріп секіріп бұны бүйтіп ішіңе қарай түсіріп жіберген не? Ондай кезде қозғалмай отыру керек қой, алып тасташы деп. Ей, шучу, өліп қалды. Қақта енді. Ұшып кетті. Өтірік. Бірінші өліп қалды, сосын ұшып кетті. Содан кейін ұшып кетті деймін, шын айтамын. Жоқ, былай желмен ұшып кетті. Ктин андай боқшығын деп айтады ғой, сондай ғой. Ана мойныңды тырнап тырнап қызарып тастаған не соншама бір шағып. Касен, отырмаш, не, скамейка мынау су болып тұр ше пока. Су, шалбарымыз су болып қалады. Ығал дегенім ғой. Мына шырағым сонда да қоймай отырып алды. Ой, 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 дырылдағы түсіп қалды. Осы жерге дейін миымызды ашытып, мынаны дыр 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 етіп көшеде дырылдатып келді ғой. Еще подъезде дырылдатып келді қаншама көршілердің шулатып. Мына әдемі болып тұр, иә, мына жерлер, иә? Телефон өшіріңізші. Беріңізші, камерамды қарайын. Не қарайсың? Бетімді қарайын. Менікімен қарасаң. Ой, сіздікі айфон емес қой, менікі айфон ғой. Иә, иә. Менің телефонымды менсінбейді. Бар енді, бірақ менсінбейтіндей бар енді. Ой. Не? Жарық болса қараңғы болып тұр ғой. Сол біз далада бүгін воскресенье. Нешесі бүгін? 5-і. 5 ай 5-і. Далада жүрміз. Анау детский больница. Бізге жап жақын, бірақ бару үшін айналып бару керек. Мына жерде дария бар. Осы дариядан қорқынышты көпір бар, қыл көпір бар, одан өте алмаймыз сонымен. Негізі 5 минуттық жер ғой баратын, просто соған айналып, айналып бір 20 минутта ма, жарты сағатта ма барамыз. Жаяу. И машинамен 5-ақ минутта барасың ғой. Ұстаңызшы телефоныңызды, камерасы онша емес. Камерасы онша емес деп. Nokia'ңыз. Nokia ма? Өстіп тұрады енді. Unpacking check. Unpacking check дейді. Unpacking check деген мынандай ғой, короче. Бүгін, иә, Нұрханның мейрамына, жігіттердің мейрамына мынандай классында кім берді? Кім берді? Еркіназ. Еркеназдың берген сыйлығы. Ал ашшы. Мынаны Бокс беріп. Мынандай бокс беріпті. Мына жерін қарындасы жыртып жіберіпті. Аты епедейсіз. Көрейік ал ішінде не бар мына бокстың. Бұл не? Браслет. Браслет. Сәл былайырақ Кожаный. істеп. Кожаный дейді. 15 мың. Мынаны қалай ашады? Бүркіттің суреті бар. Ойбай, күшті екен. Ал мынау не? Мбаппе. Блокнот. Блокнот. Мбаппенің блокноты екен. Блокнот. Мына таза мужской бокс екен, иә, күшті екен, иә. Морской. Морской деген. Мужской, мужской деген жоқпын ба, не? Жоқ. Сіз морской деп айтасыз. Қойшы, мужской бокс екен, таза, әдемі. Еще ішінде не бар? Дух. Духи. Духи. А, ішінде тауықтың жұмыртқасы бар десең. Ішінде мынандай духи бар екен, иісі күшті ма? Нағыз морской. Вот. Very rich дейді, а құтты болсын, балам, әдемі бокс. Рахмет айттың ба Еркеназға? Тата, бер. Әкел. Нама? Қымыз бар. Қатық. Ужас. Біз биден шықтық. Бәрі очень директорды күтіп алып, билеп, суретке түсіп, суретке түсіп. Сағат 12:15-те бастап 1:30-да. Е, 1:30-да болды. Мәссаған. Кеттік, қазір киінеміз өзіміз формамызды. Раздевалка. Достар, мен киініп алдым, енді қараңдар, мен бас киім нормально ма, кетіңдер. Шишки деген. Докторлерге не жаңа ей, жаңа аяқ жүгінде боласың. Шишкимен. Киініп алдым қазір. Е, ана раздевалкада жүр. Ана раздевалкада жүр ғой. Білемін, білемін. Менде чешки жоқ, и я поэтому буду пойти с носком. Өзіміз кофе.